Ал Ақмола облысында бүгінде көзі тірі 115 Ұлы Отан соғысының ардагері бар. 38-і облыс орталығы Көкшетау қаласында тұрады. Солардың бірі 92 жастағы Әлімгерей Мәженов. Соғыс кезінде Берлинді алуға атсалысқан ақсақал жайлы тілшіміз Дамир Берікұлы әңгімелейді. Әлімгерей ақсақал соғысқа 1944 жылы барған. Себебі ол қанамайдан басталған жылы небәрі 6 сыныпты тәмамдаған екен. Бірақ жауынгерлердің қатарына кеш қосылғанмен Әлімгерей ақсақал Берлинді жаулап алуға атсалысыпты. Айтуынша, алдыңғы шепте жүрген 129-шы атқыштар дивизиясында болған. Берлинді алу үшін юго-восточный группировка үлкен олардың ақырғы несі күші сонда болды. Күні-түні ешқандай сол өткесіне где-то 1.5 сағат, көп болса 2 сағат демалдық. Берлинді алғанда сол бір жұманың ішінде бірнеше мыңдаған біздің дивизиямыз енді аналарды көзін жойды. Передовой етті. Война кончилась, уже победа деп. Гитлер капут деп. Сонда ғана білдік біз. Қуандыңыздар? Енді қуанбай, аман қалғанға. Соғыс біткен соң Әлімгерей Мәженовке әскери қызметін одан әрі жалғастыруға тура келген. Сөйтіп ол 1950 жылға дейін Минск қаласындағы инженерлік құрылыс батальонында әскери жүргізуші болып қызмет етіпті. Елге оралған соң еңбекке араласып, ауыл шаруашылығы саласында жұмыс істейді. Бүгінде 3 баладан бірнеше немере сүйіп отыр. Енді қазіргі жастарға айтайын мен. Енді бұл әлгі 25 жыл егеменді ел болып отырмыз ғой. Бізден пример алып сол үкіметіміз әрқашанда алға баса берсін дейміз. Тәуелсіз сақтау үшін жастар, енді жастар біздің де жақсы ғой, былайша айтқанда бәрі грамотный, былайша айтқанда ол сана сезімдері мол. Енді көздің қарашығындай өзіміздің завоевать еткен немізді, әлгі ел болғанымызды соны қоршау керек, іштеңгеден тайыспау керек, барлығы сол алға басуға беру керек. Жасы 90-нан асса да қарт майдангер әлі де тың. Уақытының көп бөлігін серуендеумен өткізеді. Көршілермен кездесіп әңгімелескенді ұнатады. Бірақ тек соғыс туралы емес. Біз соғыс тақырыбын көп қозғай бермейміз. Себебі бұл атамызға да, оның әңгімелерін естіген бізге де оңай емес. Өйткені қан майданда қаншама ата бабаларымыз қаза тапты. Сол кісілердің себебімен біз қазір бейбіт елде өмір сүріп жатырмыз. Ардагерлерге бәріне басымызды иеміз. Күнделікті ол кісілерге жағдай жасалып отыр. 3 ардагер біздің әлеуметтік үйде қамқорда, біздің бөлімшелердің күнделікті оларға жағдай жасалып, үйінде жинап, қазық түлік әкеліп, басқа да олардың ұсыныстарын, нелерін орындайтын әлеуметтік қызметкерлер күнделікті жұмыс атқарып атыр. Және біз жыл сайын мемлекеттік жергілікті бюджеттен оларға жергілікті санаторияларға жолдама алып беріп тұрмыз. Жалпы Ақмола облысының сұм соғысқа 90 мыңға жуық адам аттанса, олардың 37 мыңнан астамы ғана елге аман есен оралған. Ал биылғы жеңіс мерекесін аймақта тек 115 қарт жауынгер қарсы алып отыр. Дамир Берікұлы, Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.